Көптен күткен ұлы тойдың бастауы, ата-ананың орындалды арманы. Ат шаптырып дүбірлетіп той жасап, шақырамыз жора жолдас туысты. Құрметті де қадірменді қонақтар, біздің әулетімізде үлкен қуаныш. Ұлымыз Тимур мен келініміз Ақмарал отау құрып, шаңырақ көтеріп жатыр. Сіздерді 2022 жылы 22 наурыз күні сағат 17:00-де болатын той салтанатына шақырамыз. Шаттыққа жайылған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болыңыздар. Мекен жайымыз Алматы қаласы, Аэропортная көшесі 29. Санжар мейрамханасы. Той иелері Бейдахмет, Ләззат. Ұлы тойдың келтіргендей орайын, қуанышқа толып жатыр маңайым. Бір баламыз екеу болды мінекей, тойға келіп батаңды бер ағайын. Жан жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз.